Сәлеметсіздер ме? Мен Омар Баева Гүлзира Омар Қожа қызы. Бүгінгі 10-шы сынып білім алушылары мен өтетін сабағымның тақырыбы функция графиктерін түрлендіру. Оқу мақсаты функция графигіне түрлендіру орындай алу, яғни графиктерді параллель көшіру, сығу және созу. Балалар, 8-шы сыныпта Y-тен X квадрат функциясының графигі бас нүкте арқылы өтетін парабола екенін білесіңдер. Енді осы функцияның графигін OX арқылы немесе бас нүкте арқылы симметриялы түрлендірейік. Сол кезде біздің функциямыздың графигі тармағы төмен қараған парабола болды. Келесі, Y-тен жақшаның ішінде X қосылған 5 квадрат функциясының графигі жасылмен көрсетіліп тұр. Енді бастапқы функцияға қараған графигіне қарағанда бұл 5 бірлік солға қарай жылжыған көріп тұрмыз. Көңіл аударатын жағдай жақшаның ішінде плюс 5 болса, яғни солға қарай 5 бірлік солға қарай жылжытамыз, параллель көшіреміз. Ал келесі қызыл түрлі түспен жасалған графикке назар аударсаңыздар, жақшаның ішінде x азайтылған 3 функциясының графигі 3 бірлік оңға қарай түрленіп тұр. Келесі, бастапқы берілген функцияны OY өсімен параллель көшірейік. Y-тен X квадрат плюс 3 функциясының графигі 3 бірлікке жоғары. Y-тен X квадрат минус 4 функциясының графигі 4 бірлікке төмен параллель көшілгенін көріп тұрсыздар. Келесі берілген функция Y-тен жақшаның ішінде X азайтылған 4 квадрат қосылған 3. Яғни, бастапқы берілген функция 4 бірлік оңға, 3 бірлік жоғары параллель көшірілді. Y-тен жақшаның ішінде X азайтылған 8 квадрат азайтылған 3 функциясының графигі 8 бірлік оңға, 3 бірлік төмен түсті. Ал Y-тен жақшаның ішінде X қосылған 5 квадрат азайтылған 4 функциясының графигі 5 бірлік солға, 4 бірлік төмен параллель көшірілді. Келесі берілген функцияның графигі мына түрде. Тек назар аударатын жағдай, Y-тен f-тен x берілген функциясының коэффициенті алдында коэффициенттер болса, онда біздің функциямыздың графиктері не созылады, не қысылады. Енді осыған көңіл бөлейік. Берілген функция бізге Y-тен 2, f-тен x, яғни берілген функцияның графигі бастапқы функцияның графигіне қарағанда OX өсі бойымен 2 есе созылды. Берілген функциямыз Y-тен 2-ден 1, f-тен x, яғни бастапқы функцияның графигіне қаралғанда 2 есе қысылып тұр. Берілген функция Y-тен f-тен x, ендігі жағдай коэффициент бізде f және x-тің алдында коэффициент өзгереді. Сол кезде функцияның графигі қалай түрленетініне назар аударыңыздар. Берілген функция y-тен f-тен 2-ден 1 x болса, яғни функцияның графигі ox өсі бойымен 2 есе созылып тұр, суретте көрініп тұр. Егер y-тен f 3 x болса, онда 3 есе қысылады екен. Суретте тағы да көрініп тұр. Олай болса, дәптерімізді алып, оқулықтағы B деңгейіндегі... Берілген функция бізге Y-тен X квадрат минус 3 X. Бұл толымсыз квадраттық теңдеу, яғни бұны түрлендіреміз. Түрленген функция бойынша график тұрғызайық. Келесі есеп, берілген функция Y-тен 1 бөлінген X қосылған 5. Бұның бастапқы графигі 1 бөлінген X гипербола, яғни ол 1-ші және 3-ші ширекте орналасқан. Осы функцияның формуласын пайдалана отырып, параллель көшіреміз. Келесі есеп. Бізге берілген Y-тен X квадрат минус 3 плюс X. Оны толық квадраттан айыру арқылы түрлендіріп аламыз. Ары қарай график тұрғызамыз.
келесі есеп. Берілген функция y-ден x азайтылған 3 бөлінген x қосылған 1. Яғни бұл өрнекті түрлендіріп алып мына түрге ендіреміз. Бір-бірлік жоғары және біздің гиперболамыз төмен қарайды, яғни 2-ші және 4-ші шектерде орналасады. Бір-бірлік солға. Келесі есеп. 3-те 13, яғни y-ден түбірасында x азайтылған 2. y-ден түбірасында x-тің біз графигінің жартылай парабола болатынын және тек оң мәндерді қабылдайтынын білеміз. Енді осы функцияға қарап түрлендіреміз. 2 бірлік 10-ға. Енді балалар, бүгінгі сабақты жүйелеу үшін өзіндік тапсырманы орындайық. Y-ден x квадрат функциясының графигін қолданып, төмендегі функцияның графиктерін сызыңдар. Өздерің орындап, жауабын менің WhatsApp-ыма жіберіңіздер. Және қосымша түсінбеген сұрақтарыңыз болса да жіберіңіздер. Үйге тапсырма. Параграф 3-ті оқу, А деңгейіндегі тапсырмаларды орындау. Жеке-жеке WhatsApp'a salasızlar. Eğer sabah unavatsa like basıldı unutmayınızlar.